Жыл басынан бері туризм саласын дамыту бойынша құны 5,4 миллиард теңге болатын бірқатар нысан салу жоспарлануда. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте Жамбыл облысы әкімдігінің туризм басқармасының басшысы баяндады. Баспасөз жиында археологиялық ескерткіштерге алып баратын жол белгілері мен арнайы маршруттарды жүйеге келтіру керектігі айтылды. Өйткені көптеген туристер аталған мәселелерге жиі тап болады. Басқарма жанына құралған арнайы шығармашылық топ келген қонақтарға жаңа туристік орындарды таныстырып келеді. Олардың ішінде балаларға арналған спорттық, ат спорты, қымыз бен емдеу, сондай-ақ емдік шөптерді пайдаланып сауықтыру түрлері бар. Қазіргі таңда аймақта 33 туристік нысан кірген, 12 бағыт бойынша арнайы маршрут әзірленген. Бұдан бөлек береке бағдарламасы бойынша туризм саласындағы орта және кіші бизнес нысандарын қолдауға қосымша 250 миллион теңге бөлінген. Біз 33 негізгі нысанның ішінде бүгін 11 деп осы Тараз қаласы мен Айша Биби Бабаджа Хатун мавзолейлерімен және Аршақтағы Ақыртас кешенін белгілеп отырмыз. Сондықтан да осы негізгі нысандармен жұмыс істеп, оларды туристік маршрутқа қосып, сөйтіп бүгінгі келіп атқан туристердің барлығын осы негізгі маршруттармен жүргізіп отырмыз.